Ал барлығымыз уже жиналып қалдық. Елдің Ақтөре? баласын, елдің баласын шығарғанға мастерміз. Қашан Әйтеуір сен баланы еш жерге шығарамыз? Қалмаймыз әйтеуір, шүкір Алла, әйтеуір жүріп жатыр әйтеуір. Постоянно Бірақ келеді. мен туған күнімде біраз адам келмей қалды. Жоқ, сендер барсыңдар ғой сендер. Әдейі жасадым да, что мен біразының қуанышынан қалмаймын. Осыны сенің неңді айтайыншы. Бота молодец, міне, екеуі бар ғой. Любой жерден қалмайды. Қалай сыйлайсың, солай сыйлап жібереді ғой. Екі есе сыйлайды. Так что жақсылықты ұмытпа, ағайын, бауырлар. Айжан аман есен шығып ал енді. Иә, Бота? Мына жерде Досанның келіншегі. Бұл Досанның келіншегінің уже екі бөпешкасы бар, Досандар. Ол қазір біліп жатырмын, оказывается, екінші бөпешкасын 7 айлық қылып босанған екен. 31 күн осы жерде жаттым деп айтып жатыр ғой. Досан, қалай? Сен бойдақ, мен бойдақ. Өлетін болдым, сізді ойлап деген болды. Үйленіп, үйленіп біттіңіз ба? Неке не болып жатыр, неке? Баня не болып Пранк жатыр? Екен. Баняға шомылып жүріңіздер, жақсы ғой. Тек қана қыздармен түспеңіздер. Қай ата бабаңнан көрдің саунада қыздармен отырған? Ұят емес па? Гүл алып келген сен, екеуміз неге шығып кеткенбіз, көрдің ба? Саған гүл әкеліп едім ғой. Нұр кезекке шығып кеткенбіз. Мә, біреу деді ғой, қазіргі блогерлар дейді, менсінбейді дейді. 18 мың гүлін менсінбейді деп. Масқара қылды. Елдар айтты, маған бере салшы деді ғой, ана алмасы. Қыздар жазып жатыр ғой. Ақтөре, маған бере салмадың ба? Мен күліп қарсы алатын едім деп. Маған себепсіз, себепсіз деп күліп түсіндің ба? Қалай? Сен маған себепсіз, себепсіз деп маған. Ойбай, ойбай. Наконец-то үйленуге ұсыныс жасайын деп жатыр. Бота, Еще біреудің выпискасында әйеліне берген гүлімен. Бота, некелесейікші. Кіммен некелесіп жатсың? Болшы. Слышь? Я, я деші, Бота. Жақ. Я деші. Асылбек, Асылбек, не повезло тебе и в этот раз. Сен әлі жүре тұрасың ғой сен. Не істеймін, не Сен істеймін? Ақтөренің қасында жүрсең, ешқашан үйленбейсің. Е, ауырайды. Мына кісіге үйленіп, жағдайын жасай алмайсың ба? Е, ауырайды де. Ақыры үйленіп жатыр ғой. Қазіргі таңның Ақыры үйленіп жатыр, е. Қазіргі жігіттер Альфонс осы. Е, бауырым, толығы бар, арығы бар, ұзыны бар, бәрін үйленіп жатыр ғой. Бойларыңызды өсіріп келіңіздерші. Бір тек бойы ұзын жігіттермен жүрген ұқсамашы осы уақытқа дейін, айналайын. Ойбай, басым айналып кетті. Е, ұра бермеші. Ан, қалайсың, Асылбек? Күшті, күшті. Сенің де бөпешкаң бау берік болсын. Рахмет, Молодец, рахмет. екі балаң бар екен уже. Бір Құтты қыз. болсын. Көп адамдар уже Досан қайда жүр деп білмей жатқан шығар, міне. Досан жүр екен, оказывается. Аман есен барлығы. Күшті үйленіп, үйлі болып. Үйлі күйлі болып, аман есен. Аха. Сіздерге де қыз тілеймін. Аумин, аумин. Біз уже все, біз уже. Пауза. Пауза. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Гүл. Дәу букет гүлімен. Иісі бар екен. Несі бар ма екен? Орта тұрғанай, айналайын, көзіңнен ашып жұмғанай. Жеп жатарынай, жекжат болып қасымда кеп жатқанымай. Екі теңгеге жалдаған бізді. Құтты болсын, жаным. Кішкентайлар бөпелер бау беріп болсын. Ойламаған жерде бүгін ерте шығып жатыр осылай. Көңіл күй, настроение. Тема үйге қайтамыз. Бөпе кімге ұқсайды? Бөпе Нұрсұлтанға ұқсайды. Да? Брат, Гүлімді алды. Гүлімді алды, наконец-то. Үйленемін деді ма? Үйленем деді. Қалмай үйленетін болдың Е, құршы, мынаның гүлі ғой бұл. Ей, Мася, Бота. Алдың ғой, главный болды ғой. Шерхан, ренжіме, бауырым. Поезд проехал деп қойсын. Бота, келістің ба? Қумаш, мен не, Розаға я дейтін кіммін мен? Фиона емес па? Айналайын. Фиона Маған деп деген, маған деген ана частный самолетпен мені деген Мальдив аралдарына апарып, тізерлеп тұрып сөз салу керек. Сонда үйлене саласың ба, не, любойына? Енді оның түріне қарай. Мальдив аралында не істеп жүрсің? Сәл бір ана кісіге бартерға бетін жасап бересің ба? Қайтып айтып.